АЭС құрылысында халықаралық консорциум жұмыс жасау керек дегенмен түпкілікті шешімді халық қабылдайды, себебі ол таза демократиялық процесс. Бүгін жалпы халықтық референдумда дауыс берген президент Қасым-Жомарт Тоқаев осылай деді. Сонымен қатар мемлекет басшысы журналистерге берген сұхбатында қоғамдағы өзекті мәселелерге де тоқталды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев елордадағы сайлау учаскесіне барып, АЭС салу бойынша референдумда дауыс берді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев таңдауын жасағаннан кейін бақ өкілдерінің сауалына жауап беріп, саяси науқанның маңыздылығына тоқталды. Бүгін тарихи күн, халқымыз АЭС бойынша бұл үлкен маңызды мәселе, бұл мәселе бойынша дауыс беріп отыр. Жалпы референдум деген бұл тікелей демократияның өте тиімді, өте маңызды құралы, тетігі деп айтуға болады. Сондықтан бүгін халқымыз қандай шешім қабылдаса, мемлекетіміздің сондай түпкі байламы болады. Қасым-Жомарт Тоқаев көктемгі су тасқынының салдарымен күрес жайлы да айтты. Ең бастысы, бұндай жағдай қайталанбауы үшін барлық шара қабылдану керектігіне баса назар аударды. Сондай-ақ, ел намысын халықаралық олимпиадаларда қорғайтын дарынды жастар мен оларды тәрбиелейтін ұстаздарға қолдау қажеттігіне тоқталды. Кеше ғана мен мұғалімдерге, ұстаздарға марапаттарды бердім, сөзімде айттым. Мұғалімдер қоғамымыздың озық тұлғалары, сондықтан олар дарынды жастарға білім беріп жатыр, сондықтан жастар болсын, мұғалімдер болсын, біз қолдаймыз, мемлекет қолдайды. Ол бір, екіншіден, кеше ғана мен айттым, ұстаздар қоғамымыздың басты кейіпкері болу керек. Бұл жай сөз емес, бұл саясат. Сондықтан оларға жәрдем беріп, мұғалімдердің, ұстаздардың беделін, қоғамдық мәртебесін көтереміз міндетті түрде. Мемлекет басшысы үкімет жұмысына баға берді. Жеті айда министрлер кабинеті белсенді болды деді.